Армысыздар, адамзаттык кындылыктар менен руханий тарбияны өзек эткен өзүн-өзү таануу жобасы даналардын улуу оюн келер урпакка сиңирүүдү де максат этеди. Бүгүнкү багдарламада биз назарларыңызга халкыбыздын руханий казынасына кумакты из калтырган казактын кемеңгер акыны, философу, машхур Жүсүп Көпеевдин дүйнө таанымына арналган дарсты ысынбакбыз. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде өзін-өзі тану пәні аясында өткізіліп отырған бүгінгі сабақ мәшһүр бабамыздың өмірінен мағлұмат беретін шағын бейне көріністен басталды. Ұлы Абайдың ағартушылық, ақындық жолын үлгі тұтқан мәшһүр Жүсіп Көпеевтің терең ойлары заман өткен сайын өз құндылығын арттырмаса, жоғалтпаса анық. Ал құрметті студенттер, бейне сюжетті көңіл бөлдіңіздер. Үйде оқыған дүниелеріңіз бар. Сол себепті Мәшһүр бабамызға, Мәшһүр Жүсіп Көпеев кім екендігі, қандай шығармалар жазды, қай тақырыптарды көтерген мәселесіне өздеріңіздің ойларыңызды бөліссеңіздер. Мәшһүр Жүсіп Көпеев 1858-1931 жылдары өмір сүрген ата аңызға айналған ұлы ойшыл болып табылады. Мәшһүр Жүсіп ол тек қана ақын ретінде ғана емес, сонымен қатар тарихшы, дін мәселесін көтерген тұлға болып табылады. Яғни ол өзінің заманындағы әрқилы мәселелерді қарастырған болатын. Жалпы Мәшһүр Жүсіп Көпеевұлы ол әртүрлі тілдерді білген, араб парсы тілімен қоса сол кездегі Шағатай тілдерін де білген болатын. 29 жасында сапар шегуді жөн көріп, Бұхара, Ташкент, Түркістан қалаларына сапар шегеді. Сол жердегі қасиетті жерлерге барып, өзінің білімін, ғылыми дәрежесін көтерген болатын. Жақсы, бәрекелді. Тағы да кім Мәшекен туралы өз ойларын бөліссе келеді? Ә, Борат. Жалпы Мәшһүр бабамыздың өлеңдеріне келетін болсақ, ол жалпы дін жайлы көптеген еңбектер жазған болатын. 11-10 ғасырда өмір сүрген бабаларымыз Әл-Фараби, Қожа Ахмет Яссауидің хикметтеріне және де олардың жазған трактаттарына қарап сүйеніп, және де халыққа жеткізу мақсатында дінді уағыздаған болатын. Ол нәпсіні тыю дейді, яғни нәпсіні тыю деген жерде бізді пайғамбардың хадистеріне көптеп алған болатын. Бекболат, жақсы дін ғырынан көрсете білді. Тағы да қандай қай ғырынан көрсетесіздер шығармашылығына байланысты? Айгерім айтады. Жалпы осы Мәшһүр Жүсіп Көпеевті шыны керек айтатын болсақ, ол осы қазақ әдебиетіндегі, қазақ тарихындағы сегіз қырлы бір тұлғалардың бірі болып саналады. Жалпы осы Мәшһүр Жүсіп Көпеевтің өзінде Мәшһүр деген атты алуының өзі ол кісінің халық арасында кең танымал болғандығы және де халық оны сүйіп тыңдағандығын айтып кету маңызды. Себебі неге десеңіздер, өйткені ол кісі яғни 10-15 жасынан бастап Қозы көрпеш, Баян сұлу, яғни Ер сайын көптеген дастандарды жатқа білген болатын. Сол қасиетінің арқасында ол халыққа сол жыр дастандарды үлгі насихат етіп таратуының нәтижесінде ол кісіні халық, яғни Мәшһүр деген атты таңған болатын. Әр студент тақырыпқа қатысты өз білген түйгенімен бөліскеннен кейін мұғалім жастарға ойлану қабілеттерін дамытуға бағытталған тапсырма берді. Бұл жолы студенттерге Мәшһүр Жүсіп Көпеевтің ақындығын, ғалымдық келбетін, ұстаздығын аша түсетін тұжырымдамаларын ортаға салу керек болды. Жалпы Мәшһүр Жүсіп Көпеев бабамыздың ақындық қырын алып қарастыратын болсақ, бұл кісі негізі ақындық тұрғыдан өте көп өлеңдер жазған, өздеріңізге мәлім. 200-300-ге жуық аңыз әңгімелер бар, және 30-40-қа жуық ақындық өлеңдер бар. Өлеңдерінің негізгі мазмұны Мәшһүр Жүсіп Көпеевтің адамның жеке бойында қасиеттеріне арналған, соның ішіндегі қанағатсыздық, нәпсіні игеру, сол секілді қасиеттеріне көп өлеңдер арналған. Енді біздің топты Мәшһүр Жүсіп Көпеев бабамыздың адам бойында қасиеттеріне арналған өлеңін оқып жіберсек. Ашылған гүл солар ма, басына бұлбұл қонар ма, Құдай берген дәулетке, келіп тұрған нәубетке, пенденің көңілі толар ма, шын бұл дүние ғаламда, жаңа шыққан заманда, ей Шеризат, дүр жігіт, сізей бағлан жаралып, енді анадан туар ма, жеті ықшам патшасы, төре қара баршасы, қарсы алдыңа келгенде, келбетіңді көргенде, сіздей шахи ғаламда, осы тұрған заманда, қуанышты болмай тұрар ма? Жақсы, бәрекелді, ойларыңыз өте тамаша. Енді ағартушы педагог ретінде қандай ойларыңыз бар? Көпеевтің ағартушылық қабілетін оның кішкентай кезінен басталғандығы, бала кезінен. Ауыл арасында көп жасардың 5 жасар ұлы деген атқа ие болған Мәшһүр кішкентай кезінен шар және
михатты оқып, кішкентайынан дастандарға қанық болып өседі. Оның шығармашылығы ұлттық идеяға құрылған таза ағартушылық бағыт деп айтуымызға болады. 1875 жылдан бастап, біраз уақытқа дейін ұстаздық еткен болатын, яғни сол аралықта өзінің өлеңдерін және де шығармаларын Дала Уәлаяты газетіне арнап шығарып отырған болатын. Бұлақ көзі деген өлең бар, сол жерде айтылады, яғни шығады асыл тастан, өнер жастан, тәрбие тәуір болса әуелі бастан. Мысалы ғылым таппақ сол секілді бұлақтың бітіп жатқан көзін ашқан. Яғни сол кезеңдерде жас буындарды тек қана дін мәселесі жағынан емес, сонымен бірге оқу арқылы, білімге жетелеу арқылы олардың көзін сонымен бірге санасын ашуға деген ынта жігермен көрсетуге болады осы өлеңнің арқасында. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы, ол қазақ тарихында да алатын ерекше орны бар. Яғни ол тарих саласында да басқа салалармен қоса өзінің бірнеше еңбектерін сіңірген болатын. Бұл тұста Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы қазақ халқының шығу тегін, яғни бұл қазақ қай уақытта 300-ге бөлінді деген тақырыптармен қоса, яғни қазақ халқының 100-ге бөлінуі, олардың ішіндегі жаңағы рулардың барлығын атап жеке-жеке көрсетіп жазып кеткен болатын. Яғни бұл жерден оны тарихшымен қоса Мәшһүр Жүсіп бабамызды біз шежіре танушы деп те қарастырсақ болады. Құрметті студенттер, біз сабағымызды жалғастырамыз. Енді тағы бір тапсырма. Алдарыңызда мәтін берілді. Тақырыпқа байланысты мәтінді оқу өзін-өзі тану пәнінің жүйелі түрде қолданатын тәсілдерінің бірі. Бұл әдіс оқушылардың сабақ тақырыбын терең түсінуге, мәтінде көтеріліп отырған мәселелермен танысу арқылы өз ой қорытындыларын шығаруға септігін тигізеді. Бізге ақыл деген не деген нәрсе бойынша тақырып келді. Бұл адам дегенде адамның бойындағы ең асыл қасиет, адам бойында адамды көркем көрсететінде ол ақыл. Ақылды қалыс Аллах Тағала адамға ғана қиған болатын. Сол себепті адамның бойында ақыл бүкіл адамның мінез құлқын көрсете алады деген ойдамын. Адамның мінезі жаман болса, ол барлығына сүйкімсіз болып көрінуі мүмкін. Ал егер де адамның мінезі мен ақылы бір-біріне сай келіп тұрса, бүкіл адаммен араласып кете алады деген пікірде боламын. Және де қазір біз өтіп жатқан тақырып бойынша 21-ші ғасырда керек тақырыптардың бірі, өйткені көбінесе жастар осындай тақырыптарды оқымайды. Ал осындай көңіл бөлетін болса, ақыл деген не нәрсе, мінез түзету, соның бәрін егер қазіргі жастар білетін болса, мүмкін қазіргі заманда басқаша болар ма еді деген ойдамын. Біздің топқа берілген тақырып ол кісі боламын десең өзіңді балаңдай ама, екінші рет туғыз және де кедейлік үш ағайынды деген тақырыптар берілген болатын. Осы тақырыптарды оқи отырып тобымызбен осындай түйінге келдік. Бұл тақырыптар Мәшһүр Жүсіп оны 19-20 ғасырда жазып кеткен болатын. Бірақ қазіргі күні 21-ші ғасырда да бұл өзекті деп ойлаймыз. Яғни мысалы кісі боламын десең өзіңді балаңдай ама дейді. Бағзы біреу айтқан екен, бізде ерік ықтияр жоқ, барлығы ол Құдайдың еншісінде, яғни Құдай Тағала соны жасап отыр, сол үшін деп барлығы ойлайды. Бірақ та ол олай емес дейді. Егер бай адамның ойлайтыны, ол малымды қалай, балашағамды, малымды қалай жеткізсем екен, одан кейін басын жастыққа тигізбей барлығын ойлайды дейді. Ал кедей адам болса, ол ұйқым, тамағым барлығы болса, соны ғана ойлайды дейді. Яғни бұл жерде бай адам ол өзінде баласында аямайды дейді, сол үшін барлығы күні-түні жұмыс істейді дейді. Ал кедей адам ол тек қана ұйқы мен тамағы тоқ болса болды дейді. Бұл қате ой, бұл дұрыс емес дейді. Құрметті студенттер, бүгін біз Мәшһүр Жүсіп Көпеев әлемі атты арнайы сабағымызды өткізген едік. Енді ой толғаныстарыңыз болды, жақсы бір керемет дүниелерді айтып жатсыздар. Сабағымыздың барысы Мәшһүр Жүсіпті ғана жалғыз тану емес, өзімізге де неше түрлі сауалдар қоюға болады. Біз кімбіз, қайда бара жатырмыз, қандай құндылықтарымызды сақтауымыз керек? Осы тәлім тәрбиелік мәні бар педагогика жағынан алсақ та, ойшылдық жағынан алатын болсақ та, Мәшекен бабамыздан табуға болады. Өзінің әулиелігі, ерекшелігі, халықтың атында әулие деген атаққа ие болған себептерінің бірі тақуалық жолы. Тақуалыққа келетін болсақ, ол тазалық жол. Тазалық деген неден басталады? Ниеттен басталады, сөзден басталады. Сөз қадірін кейісін білген Мәшһүр бабамыз бүгін асыл аманат қалдырған аманаттарының бірі, өзінің еңбектері айтқан өсиеті. Халқымыздың дара тұлғасы Мәшһүр Жүсіп есімі адамдық пен ұждан,
Ар-иман, зиялық пен білім, өмір нұрын, армансыз сезінудің асыл үлгісі десек, қателеспейміз. Ендеше өзін-өзі тану пәні аясында ұлы бабамыздың рухани мұрасынан сусындаған ұрпақтың болашағы да жарқын болары даусыз. Бүгінге осы, келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар.